Ага, көкөлөрүн аркасында жумушка турдум деп мойундагансыз. Жок, мен өзүм де киргем солай. Казакстанда жумуш жок дегенмен мен келис алмайм. Айына бир 3000 доллардай алдым койдум. Асхат Канатулу да, Билим министрлиги де бар ренжимесин. Мандайында жылдызбен келет. Энди окуу окуйтын балага бирден шетелге барып кажет жок. Болошак багдарламасы VIP балдардын багдарламасы. Улуттук идеология али курулган жок. Жаксы, жаман деп айтпай коём, бирок идеясың мыйды қозғатқан сондай болған жоқ па? Сенің TikTok көріп алған досың болды ғой. Бірден негізі сол жақсы ғой. Бір адамды 20 жыл танисың, танымай өтесің өмір бойы, кім екенін түсінбей. Өз бір мутный адамдар болады сондай. 20 жыл тануы мүмкін, бірақ адам ретінде танымайсың оны. Бір адамдар бар, бір кездескен кезде түсінесің қандай екен. Сіздер сондай болдыңыздар, риза болдым. Өзіңіз таныдыңыз ба сіз? Танып білдіңіз бе өзіңізді? Олжас Сүлеймен деген кім? Бір екі ауыз сөзбен сөйлетейікші, баяндайықшы. Енді шын айтсам, өз өзімді айтып отқан ол кішкене дұрыс емес деп есептеймін. Мен мынандай, мен мынандаймын деп. Олжас Сүлеймен меніңше арманшыл ауылдың баласы. Екі ауыз сөзбен соны айтуға болады. Арманшыл ауылдың баласы. Бүгін бізде қонақта, сонымен подкастымыз басталды. Босат подкасты, еркін формат. Шаң ғана таныстырып өтейін. Ернар Тайжан, Қайырбек Баймырза, Дархан Тұраш және де біздің қонағымыз Олжас Сүлеймен, ауылдың арманшыл баласы дедіңіз бе? Ақын емес. Орыстарда жақсы сөз бар. Хочешь, чтобы твои дети жили в правильном обществе, создавай это общество дейді. Мен жалпы жырақта 9 жыл жүрдік қой. Аспан асты елінде сол жақта болашақ бағдарламасымен халқымыздың арқасында сол жақта білім алдым. Өйткені халқымыздың арқасында деп отқаным, халықтың төлеген салығына оқыдым. Оны мен мойындауым керек, ол жауапкершілікті сезінуім керек, әрбір болашақтық соны білу керек. Мен жерде цитата келді. Биткен кезде ма? Істей салыңыздар жігіттер. Бірінші өзіме мақсат қойдым. Басқа компанияға кіріп тәжірибе жинап аламын. Содан кейін өзімнің бизнесімді ашам, саясатқа барып жатсам, содан кейін барам деп. Өзіме сондай мақсат қойдым. Сол себептен барған жоқ. Жаңа жалақы аз дедіңіз, ең алғашқы жалақы қанша? Мемлекеттік қызметте және ең жоғарғысы қанша алдыңыз? Осы мемлекеттік қызметте жүріп. Мен өте жақсы алдым деп айта аламын. Өйткені бірінші жұмыс деген мемлекеттік қызмет деп айта алмайсың оны. Бізде Национальное агентство технологического развития болды. Мына инвестиция министрлігінің астында. Біздің технология даму агенттігі. Сол агенттіктің Қытай еліндегі бас өкілі болып жұмыс істедім. Ол кезде жақсы алдым. Шынымды айтсам, қазір есіме түсіре алмаймын, бірақ Қазақстанның несімен салыстырсаң, деңгейімен, бізде елшілікте жұмыс істейтіндер көп алады, мысалы, МИТ-та жүрген кезде. Енді жіберген кезде теңгемен жібереді ғой, бірақ шешіп алған кезде елмен шешіп аласың. Сол үшін бұл жерін айтып кету керек та. Суммасын айтайық та енді. Суммасын негізі шынымды айтайын, есімде жоқ, мен бір жасырғаннан не емес, оны ашық ақпарат қой. Бір кем дегенде айына бір 3000 доллардай алдым ғой деймін. Ол кезде ол өте жақсы жалақы. Бірақ Шанхайда ол одан да жақсы ақша. Бірақ сіз енді қайтадан мемлекеттік қызмет келдіңіз. Жастар кеңесі деген. Жоқ, мемлекеттік қызметіне жатпайды. Ол көбісі дұрыс түсінбейді. Ол жай ғана қоғамдық жұмыс. Тағы бір өзіңе алған жауап. Тегін демеңізші тек. Тегін. Толығымен тегін, толығымен тегін. Уақытыңды да, энергияңды да. Басқа өңірлерге барып жастармен кездесем, сол жұмысты жүзеге асырам десең де өз қаражатыңа ұшып барасың. Енді керемет үлгі емес шығармын, бірақ иманы бар адамның, Аллаға шүкір. Аллаға сенемін. Содан кейін мен ойлаймын, сен адамдарға неғұрлым көп бересің, соғұрлым өзіңе келеді. Олжас, қалай ойлайсың? Енді әр адамның өмірде миссиясы бар да? Мысалы, әр адам өзінің қарым қабілетінен, талантына сай түбінде өз миссиясын білуі тиісті, және сол миссиясынан адаспай, соған бет бұрып, сонан кейін жаңағы алған сауабына байланысты, сол кезде ғана жаңа өмір сүргенін сезінесің де. Дұрыс айтасыз. Осы тұрғыда мен ойлаймын да, жалпы бүгінгі таңда біз білетін Олжас көрермендерді танып жатқан шығар, жастармен көп араластыңыз. Жастар саясатына да бекер, жаңағы кеңесіне бекер сізді алған жоқ, жастармен көп тілдестіңіз. Бұл менің миссиям дегенге келе ме? Ағартушылығыңыз. Келет деп ойлаймын, өйткені өзіме ұнайды біріншіден. Бұнау
усиляй сильные дейді ғой. Өзіңнің жақсы қабілеттеріңді сен күшейтуің керексің қайтаға. Сонымен жұмыс істеуің керексің. Сосын біріншіден, екіншіден қазақ жақсы айтқан. Жерде ізің қалмаса, жер басқанға мәз болма дейді. Міндетті түрде. Иә. Әр адам жерде ізің қалды. Мынау иә. Бәрін оқып сақым деген. Өзің осы қолданда. Сол, негізі әр адам егер де өзінің бір қоғамға үлесін қосып, мынау өзіне тиісті функциональный обязанности дейді ғой, саған келісім шартта сызып берген маңызды өзіңе тиісті жұмыстардан басқа дүниелермен пайдасын келтіретін дүниелермен айналысатын болсаң, міндетті түрде сен жұмыстан ләззат аласың. Ол шынымен де саған рухани да азық береді. Біріншіден, екіншіден мен ауылда тұрып жүрген кезде бізге шет аудан Ақсойыл деген ауыл бар. Мүмкін біреуіңіз білесіз, біреуіңіз білмейсіз. Сол жақта бізге сайлаудың кезінде даже депутат келмейтін. Депутаттың өзі негізі сайлау кезінде барып тұрады ғой. Ол біздің ауылымызға бармайтын. Сайлау кезінде де бармайтын. Иә, хотя бы сайлау кезінде. Жылына бір рет цирк келетін. Ол емес пе? Жоқ, ол депутаттар емес. Нағыз цирк. Иә, иә. Хотя бы. Әлде. Сосын біреулер ренжі қалмасын, енді сөз иесін табады ғой. Иә, Дархан сен оны айтқан. Цирк келеді. Клоундар қандай не істейтін, әзіл айтатын, не істейтін, бәрін біліп отырасың. Ағайын туысындай болып кеткен, өйткені жылда көресің ғой. Жылына екі рет келеді. Қазір мына арыстан шығады, арыстанның аты мынандай, одан кейін цирк шығады, жаңағындай клоун шығады, одан кейін анау шығады деп біліп отырамыз отбасымызбен. Бірақ сол ауылда клубқа бәріміз барып, сол циркті көреміз. Жыл сайын. Мектепте спортзалда болады кейбір кезде цирк деген. Сен жыл сайын соны көретінбіз. Содан кейін мен өзім ойлаймын да, мынау қазір қарап отырсаңыз, ештеңе аса өзгермеген. Әлде де ауылға ештеңе бармайды. Иә. Цирктің өзі жоқ қазір. Құдайға шүкір ауылдарда енді телеканал бар, интернет бар, бәрі бар. Енді кейбір жерлерде интернет те жоқ. Сабақ оқыған кезде қоран төбесіне шығып интернет ұстап отыр ғой кейбір ауылдарда. Бар оқиға ғой. Сол үшін ауылдарға да мен негізі ауылдың жастарына көп үміт артамын. Олар таза. Оларда бір пәктік бар. Біріншіден, екіншіден ерке емес. Мынау Елорда мен Алматының жастарымен кездескен кезде жақсы, жаман деп айтпай қоям, бірақ аштық жетіспейді, тоқ. Мына дайын асқа тік қасық дейді ғой қазақта. Қаладағылар. Иә. Мұқтаждық. Мұқтаждық деп айтуға болмайды, аштық. Мен оны аштық деп айттым. Негізі жастар жас болсаң да, үлкен болсаң да, көзің жанып аш болып тұрған күшті ғой. Аш болған кезде андай бір жалмауыз сияқты аш болу емес. Көрем, білем. Мәдениеттілікпен көрем, білем, үйренем. Мен білгім келеді, мен істегім келеді, мен қолымнан келеді, мен өзгерткім келеді деп анау ойлап тауып алған атмаскалар көп қой бізде. Ауыз қисық болса да байдың баласы сөйлесін деген. Ол атмаска. Өйткені қазақта айтады, алмас қылыш қын түбінде жатпайды дейді. Алмас қылыш қын түбінде жатпайды дегені, қылыш өткір болса, ол міндетті түрде не бір жерді тесіп, не бір жерді кесіп өтеді. Сол үшін жастарымыз сондай болғанын қалаймын. Ал ауылдың балалары прям жанып тұрады ғой, өзіңіз білесіз ғой, мысалы ауылға барсаң, кездесіп жатсаң жастармен, олар кәдімгідей не дедіңіз деп жазып жатады да. Ал қаладағы жастармен кездессең, бүйтіп отырады. Сол себебі не істейсің деген. Қаладағы жастар бүйтіп отырады. Астына цитата. Назерге жазып қойды, иә, уже білім қалады. Қаладағы жастар. Иә, иә, келісемін мен. Олжеке, Олжеке деп айтып отырмын мен. Келесі этап бұл. Олжеке, шақырға отыршы. А, жақсы. Біраздан кеп шықты. Ты меня уважаешь, ты. Ауылдың арманшыл баласы. Өзіңе жол ашқан болашақ. Деп айтуға бола ма? Жоқ. Ол итіп айта алмаймын мен. Алшыққан себептердің бірі болашақ. Бірақ мен өмірімді саралап қарасам, ол шыны айтып атқан дүнием. Ол әр адамда солай деп ойлаймын. Негізі адамның өмірінде ең маңызды кезең 0-ден 5-ке шейін екен. 0 жасынан 5-ке дейін. Бізде ең маңызды оқу орны университет деп есептейді ғой. Ақшаның бәрін соған салады, диплом сатып алады деген сияқты. Бірақ ең маңызды оқу орын Жапон елі мысалы соны бірден түсінген. Мүмкін оқымасаңыздар, «После трех уже поздно» деген кітабы бар. Масару Ибука, мынау Toyota компаниясын, а Sony компаниясының негізін қалаушы жазған күшті кітап баланың тәрбиесі бойынша. Сол жерде жақсы түсіндіреді. Жалпы бұл қазақта бар дүние. 0-ден 5-ке дейін ең маңызды кезең. Мен туылған кезімнен 10 жасыма дейін ауылда тұрдым. Негізі бүкіл мүмкіншілікті берген, басты тәрбиені берген, фундаментті құйып берген ауыл екенін түсіну керек. Өйткені ауылда
Biz atanamızdın gana emes, bükül ağayın tuğustan ata jelerden bärin tärbiyesin gördük. Bratandardın auldağı, mısal 86 bolsa 87'ler 86 qarşı çıkpaydı degen sıyaqtı. Sonday nerse. Ya, jaqsı nerseler olar. Her jıldın özün sıqırğı var degen sıyaqtı. Birinki zima qalada, birinki koko jamba, birinki Nescafe degen sıyaqtı. Rahat dünyeler da ol, başka jerde kezespeytin. Sol üçin men en bastı mümkinçilik bergen jerim auldı eken айтып жүрем, біріншіден өзім ұмытпау үшін. Сол үшін айтып жүрем. Ал екіншісі әрине ол бір мүмкіншілік сыйлаған бір жақсы тұлғалық дамуымызға, білімімізге бір септігін тигізген әрине болашақ бағдарламасы. Осы болашақ туралы айтайықшы, иә? Міне, сен тақырып келді. Иә, иә, иә. Ол жерге мына жерде отқан екеуіміз, мына төрт адамның екеуі, мына Ернар екеуіміз негізі біз болашақтың барымызға келеді. Бірақ болашақтың ар жағындағы заттар бар да, мысалы залогын айтпағанда келгеннен кейін оны 5 жыл өтеп жұмысын атқару керек дұрыс па? Одан кейін көп болашақтан оқып келген түлектердің көбісі келгеннен кейін дұрыс жұмыс та таба алмайды. Я оларға дұрыс жұмысқа орналастырмайды, олар өздері келіспейді. Сонымен енді сөздің ашығы, жарты сапқа басқа бір жерге тұрып алады, сосын келеді языковой курс ашып алады, сонымен жайлап өзінің кәсібін дөңгелетіп кете береді. Сонда былай қарап тұрсаң, ана бір жылға салынған қаншама энергияңды мына жаққа келгеннен кейін 5 жыл сосын сен байланып қаласың ғой, ешқайда шыға алмай қаласың, оның бәрін қайтару керек. Сол болашақ сол жағынан қаншалықты бұл оправданный инвестиция болады өзіңе деген? Керемет бағдарлама. Болашақ бағдарламасын түсіну үшін біз бірінші болашақ бағдарламасының хронологиясына, уақытына, дамуына қарауымыз керек. 2000 жылға дейін ол кезде барған ағаларымыз маған ренжімесін, тағы да айтам, сөз иесін табады. 2000 жылға дейін барған адамдар ғайсығайлар барды көбінесе. Бәрі емес, басым бөлігі. Олар тағы бакалаврға барды ол кезде? Жоқ, бізде де бакалаврға барды. Қазір түсіндіріп беремін. 2000 жылға дейін болашақ бағдарламасы былай айтқанда көбінесе VIP балалардың бағдарламасы болып саналды сол кезде. Енді ашылған кезінде. Есіңізде ме, өзімізге айтатын, жоқ, ол жерге түсе алмайсың, ол жерге связь керек, анау керек, мынау керек деп. Бірақ бәрі емес. Ол жерде өзі дарынды, білімді, өз күшімен барғандар да бар. Бірақ арасында аты шулаған ығай-сығайдың балалар барғандықтан ол болашақ бағдарламасының айналасында сондай стереотип қалыптасты. 2000 жылдан кейін болашақ бағдарламасының стипендияның саны көбейді бірнеше есе. 94 жылы құрылды, 2000 жылы бірден болашақ стипендиясына берілетін стипендияның саны көбейді де қарапайым балалар бара бастады 2000 жылдан. Енді қараңыз, біз грантты болашақ стипендиясын 2009 жылы алдық. Соңғы алып үлгергендердің біріміз. Өйткені бакалаврды одан кейін алып тастады. Алып тастаған да өте дұрыс деп есептеймін. Енді болашақ бағдарламасын оны неге түсіндіріп айтып жатырмын? Біз болашақ бағдарламасынан бір жүйелі өзгеріс күтеміз ғой. Системный изменение деп айтып жатады. Мына жүйелі өзгеріс ол енді болады. Не себептен? Өз күшімен, өз біліммен, өзінің жаңағы дарындылығымен түскен басым бөлік жаңағы стипендианттар 2000 жылдан кейін массово беріле бастады ғой. Стипендианттардың басым бөлігі елге жақын арада ғана қайтып келді. Елге қызмет етуге. Біздің өзіміз мысалы. Енді олар қазіргі кезде мемлекет қызметінде жұмыс істейтін болса, максимум департаменттің басшысы болып көтерілді. Тыпырлап, тұрмыштап, ешкім жоқ, басын сылқ еткізеді, топ ете қалады, қайттан көтеріледі, сөйтіп-сөйтіп салбырап жүріп, байқұстар әйтеуір департаменттің басшысына жетті. Бір екеуі вице-министрдің деңгейіне жеткен шығар. Мен анау үлкен жетістікке жеткен, бұрыннан бітіріп келген болашақтықтарды айтып жатқан жоқпын, кейіннен барғандар. Енді басым бөлігі процентажмен алатын болсақ солай. Енді олар нақты үлкен қызметке жететін кезде сол кезде үлкен өзгеріс болады. Сосын екінші миф бар. Болашақ бағдарламасымен бітіріп келгендердің көбісі қалып қояды дейді сол жақта бітіргендердің. Олда да жай әңгіме, неге? Өйткені ешкім үйін бере салғысы келмейді. Yeah, yeah, yeah. Сен не болмаса қалып қоятын болсаң, қарызыңды жауып тастап, содан кейін қалып қоя беруіңе болады. Үшінші миф бар, болашақтықтардың көбісі мемлекет қызметінде жүреді дейді госслужбада. Қайтаға басым бөлігінің көбісі транснационалды халықаралық компаниялармен бизнеста жүр. Өкінішке орай, оны өкінішке орай деп айту керек. Неге? Өйткені мемлекет қызметіне барса мүмкін өзгерістеріміз жылдамдау болатын еді. Бірақ ол жерде оларға ұнайтындай жағдай жасалмай жатқанының себебінен олар ол жерге барғысы келмейді. Оны солай дұрыс түсіну керек. Сол үшін болашақ бағдарламасы міндетті түрде өз нәтижесін алып келеді.
Ол деген бір керемет жағдай ғой, бірақымыз айтқандай, ата-бабаларымыз табан тимеген жерге жастарымыздың қаламы тиді соның арқасында. Гарвард, басқа жақта оқып келем деп армандамаған. Жана сіз айтып жатсыз, жұмыс табалмай жүріп қалады деп. Мүмкіншілігіңіз бар ма? Міндетті түрде барып келіңіз. Көрермендерге де айтарым сол. Болашақ бағдарламаға түсіп, магистратураға оқуға мүмкіншілік туып тұр ма сізге? Ештеңе ойланбай барып келіңіз. Өйткен қазақта айтады, бай мен кедейдің баласын білім ғана теңестіреді дейді. Ол рас нәрсе. Ол Құранымыздың өзінде айтады, білімді мен білімсіз тең бола ма дейді. Сол үшін міндетті түрде білім үшін бір-екі жылыңыз да тұрған ештеңе жоқ. Сол жаққа барып білім алып көру керек. Бірінші сіз өзіңіз мамандығыңыз бойынша білім аласыз. Екіншіден сіз әлеуметтік өзіңізге бір былай айтқанда үш түрлі капитал бар ғой, қаржылай капиталы бар, білімі капиталы бар, әлеуметтік капиталы бар. Араласатын адамдарыңыз орта. Өйткені айтады, ты не покупаешь университет, ты покупаешь окружение дейді. Орта. Сол үшін сіз міндетті түрде ол жерге баруыңыз керек. Жұмыс таба алмайды дегенде ол жай әңгіме. Сен шетелде оқыдың ба? Қазақстанда оқыдың ба? Егер де өзің талпынатын болсаң, сен міндетті түрде жұмыс таба аласың. Негізі ренжімеңіздер. Қазақстанда жұмыс жоқ дегенмен мен келісе алмаймын. Біреулер ренжіп түрлі пікірін жазатын шығар. Мен өз сөзім өзімде. Сізге келсе қабыл аласыз, қабыл алмасаңыз өз сөзім өзімде. Қазақстанда жұмыс істеймін деген адамға жұмыс табылмайды дегенге мен сенбеймін. Қаншама өзіміз мысалы жұмыскер таба алмай жатамыз. Кейбір кезде ауылға барасың, 5 сиыр тұрады қорада, емшегінен сүті салбырап тұрады, салбырап ағып. Ал үйге келсең, үйде магазиннің майы тұрады. Ол мен ойымша дұрыс емес деп есептеймін. Бар мүмкіншілікті пайдаланып, сол барынша еңбектенсек, мен ойымша негізі Қазақстанда жұмыс табуға да болады. Ал болашақтықтардың проблемасы көбінесе маңдайында жұлдызбен келеді. Мен болашақпын деген. Осы жерде сұрақ қойшы, неліктен техникалық мамандықтар оқытып жатыр? Ол енді зейнетке шығатын мамандықтардың қатарына жатқан ғой. Инженер болу, сол сияқты қазір бәрі жасанды интеллектке көшіп жатыр. Мысалға Dyson да компания. Маған қарап Dyson жазған ғой. Мен просто Dyson сатып алған ғой. Сегізінші мартта қарсы. Мысалы Boston дайын. Не, негізі құрметті қыздар Dyson сатып алатын жігіт қасымызда отыр. Жоқ, Dyson-ның есінде бар ғой уже. Наконец-то купил тоже. Мысалы Boston компаниясы шын инженерлерді роботқа айналдырып жатыр. Сол қажет пе деген сауал ғой. Ойды түсінбедім де мен. Негізі ол қажет. Біріншіден біз бірден метавселенная көшіп кетпейміз ғой, метаәлеміне. Әлі ол сұраныста болатын. Екіншіден зауыттар мен инженерлер бұл қазіргі кезде бізге ауадай қажет. Өзіміз айтамыз, индустриямызды дамытамыз. Өндірісімізді дамытамыз. Сол Dyson шығаратын адамдар да керек. Маған айта бермей, маған қарап. Мен так бойына. Дайын сыйлап жүр. Көзінен жас ағып отыр. Бір почти бір приораның ақшасы ма? Жоқ, бірақ олжас, қазір енді ойды бөлмеймін, бірақ айтып өтейінші. Мен Dyson алған себебім, бұның өзі сен өзіңе деген вызов қой. Я өзіме қазір мысалы не могу позволить. Бірақ оны алу арқылы деп өзімді ақтап айтайын. Ана іші киген кезде сөйтіп айтады ғой өзі. Ақталшы. Жоқ, алып жатсаңыз жақсы ғой. Өзіме вызов қой. Көзін жақсы сүртпейді. Жалпы негізі техникалық мамандықтар міндетті түрде керек. Өйткені бізде қазір экономист, финансист, заңгерлер өте көп. Біріншіден, екіншіден әр қазақ былай ойлайды ғой негізі. Бір мамандыққа оқып алады, сосын екінші диплом сатып ала салады. Экономистікі керек болады, болмаса юристтікі керек болады, ана абзал ағаңды қара, прокурор болып жүр ғой. Сен де мүмкін соның қасына барып прокурор боласың деген. Ернар сен өмірбаян қайдан біледі? Ужас қой мынау кәдімгі айтты резологқа кейін еще абзал ағам деп ане негізі подкаст осылай өсіедісол абзал адвокат сияқты. Сол үшін мынау техникалық мамандықтарда міндетті түрде оқыту керек, өйткені өндіріс дамытамын десек. Сосын екінші мәселе бар да, Теңгизді сіз жұмыс істедіңіз ғой, жатасып қалдық қой. Иә, де жыла жерген ба дайынсыз. Мысалы Теңгизде өте мықты сертифицированный бүкіл оқуын бітіріп курсыдан өткен жігіттер, сварщиктар. Білім жоғары, білім жоқ дипломы. Кәдімгі сварщик оқыған, бірақ сертификаттар жинап тастаған. Әлемде жүріп сварщик бола бере алады. Судың астында орбитальная сварка. Соның бәрін біледі, 5000 доллар жалақы алады мысалы. Сіз сондай адам білесіз. Жоқ, бұл кісі енді сварщик болған шығар. Ол жерге оңай айтпай қойыңыз. Қазір 2500 алған екен. Бұл кісі бүкілін зарбалардан жазып жібереді ғой. Жоқ, рас, рас, ол жерде атамекен бизнестан ғой. Мен атамекеннен бұл бизнестан келген ғой. ДКД дан сияқты негізі. Жаңадан айлығың қанша, айлығың қанша. Сөйтіп мені алып кетті мына жерде. Қанша салық төлеп жатсың, пенсионкаға төледің ба деп.
Жаңағы олжеке мынандай бір сұрақ. Болашақ туралы әңгімеде бакалаврды алып тастады деген өтіп кетті ғой жаңа. Дұрыс па? Сонда жақынардан да бір теория оқыдым мен. Негізінде мектепті бітіргеннен кейін баланы бірден бакалаврға шетелге оқуға жіберіп қажет жоқ деген. Біріншіден бала әлі өзі қалыптаспаған, өзіндік ясы жоқ былайша айтқан кезде өте патке болады кесілген заттарға. Кезге мәдениетке жұғынып кету мүмкін. Екіншіден өзінің ортасы қалыптаспай қалады. Сосын жалпы үйінен енді шығып, енді оқу оқитын балаға бірден шетелге барып қажет жоқ дейді. Басқа қалаға барып та студент өмірді көріп, 4 жыл пісіп, содан кейін барып магистратураға кете берсе, кез деген жағынан жа, болашақта ең болмаса, басқа да бағдарламамен ондай бола береді дейді. Сіз сол үшін айттыңыз ба жаңа? Бакалавриатты алып тастаған. Бір себептердің бірі сол. Біріншіден мынау негізі кейбір кезде жастарға қарайсың да шетелде оқып келген. Мынау блендерді қойып, ішіне Абай Құнанбаевты салып, содан кейін Мейрамбек Беспаевты салып, Скриптонитті салып, содан кейін оның ішіне тағы да ЧБ-ден салып, одан кейін Илон Маскты салып, Илон Маскты салып, сосын ана кәрістердің поп культурасын салып, сосын араластырған сияқты да, и содан кейін жаңағындай шетелде оқып келген көп мына ренжімесін енді тағы да айтамын сөз иесін табады. Біреу күшті екен, жамандау болса сөз иесін. Сөз иесін табады, саған қарайды. Бізде өкінішке орай мынау адамдар жеке қабылдайды, сосын ренжіп жатады. Мысалы сен министрлікті сынасаң, министр өзіне қабылдайды. Акиматты сынасаң, әкім өзіне қабылдайды. Сол сияқты кейбір кезде әр адам өзімен өзі шыжбыжы болып жатады да, мен айтамын, жаным ау, сен ондай болмаса неге шыжбыжы боласың, сен туралы емес қой. Сол үшін айтып жатырмын, сөз иесін табады. Министр депутаттар бір нәрсе айтып алады да, ренжімесін, сөз иесін табады. Жоқ, менде тәжірибемде солай болған. Мысалы бір министрді сынап жатасың, содан кейін келіп ренжіп жатады, бауырым, бұрыннан бірін-біріміз танимыз, неге сынайсың деп. Мен айтамын, мен сізді емес, мен министрлікте өзіңіздің істеп жатқан жұмысыңызды, былай айтқанда, сіздің қызметіңіз ол жай ғана қызмет қой. Мысалы мен министр болсам, мен атым министр емес қой, атым Олжас, Олжас болып қалам. А бірақ мен жұмысымды сынап жатса, онда тұрған ештеңе жоқ. Сол үшін мен жаңа айтып жатқаным, мына жастардың көбісі ол өте қауіпті жағдай. 17-18 жасында барады, буыны қатпай. Өзіндік негізін жаңағындай, өзінің былай айтқанда болмысын бәрін толығымен қалыптастырмай. Содан кейін шетелге барады да, жан жақтың идеологиясын сіңіріп, Қытайдың машинасы сияқты қайтып келеді. Алдынан қарасаң Мерс, артынан БХ, бірақ аты басқа. Дизайнер қазақ. Иә. Сол үшін сол жағынан қауіп бар, ол әрине ата-анадан байланысты. Біріншіден, екіншіден Әлихан Бөкейханов бабамыз жайдан жай айтқан жоқ, елге қызмет ету білімнен емес, мінезден деп. Бауыржан Момышұлы Гарвардта оқыған жоқ. Әлихан Бөкейханов, Жүсіпбек Аймауыт, Мағжан Жұмабаев Гарвардта оқыған жоқ. Бірақ адал елге қызмет етті ғой. Арттарынан үлкен абырой қалдырды мысалы. Сол үшін мәселе шетелде оқу оқымауда емес. Біріншіде сен өзіңнің болмысыңда, сосын екіншіден шетелге барып жатсаң, сен саған қарап елді сынайтын ұмытпауың керексің. Негізі көбінесе көп жігіттерде қайтаға о жаққа барып патриоттық сезім күшейіп жатады. Сол жағдай қуантады, өйткені еліңнің қадірін жырақта жүргенде түсінесің дейді. Сол үшін әртүрлі болады нәтиже. Бірақ ерте барып жатқан кішкене қауіпті деп ойлаймын. Бұл әңгімені тыңдасақ, біз кері қарап пікір айтып отқан сияқтымыз. Өзіңізге сіз жаңа шетелде оқу керек дедіңіз, мүмкін мынандай нәрсе бар. Енді келсек, жоқ, сіз жүргіттейміз деген ғой. Журналистер осындай дүниені жақсы көреді. Ол негізі өте төмен, иә, төмен деңгей деп есептеймін мен. Ренжімеңіз. Иә, өзіңізге қабылдамаңыз. Мына жерде сөз есін табады, а? Critical thinking деген бар. Мынау сен әр университетке эссе жазған кезде маған ұнайтыны, сол TOEFL-ға дайындаласың, IELTS-қа дайындаласың, болмаса бір университетке барып саған бір тақырып береді, эссе жазасың. Сол жақта жүріп эссе жазуда мастер спорта болдық мысалы. Ең басты үйреткен нәрсесі әр нәрсеге жан жақты қарау. Өйткені сен бір былай жазасың жаңағыдай. In one hand, былай қарасаң былай болады. Егер де былай қарасаң былай, бірақ менің ойым conclusion, қорытынды былай деген сияқты. Сол үшін әр нәрсеге солай қарау керек деп ойлаймын. Өйткені әртүрлі адамдар бар. Біреу шетелге барады да қайтаға нағыз жаңағындай қазақ болып тумағанда не терем деп қайтып келеді. Біреу болса ламбада деп қайтып келеді. Сол үшін ол әр адамнан қайтып келмейді. Иә, біреу болса қайтып келмейді деп айтасыз. Сол үшін әр адамның тәрбиесіне байланысты. Мен осыны біліп қой, ереке. Бакалавриатты осында оқып,
магистратураны шетелде оқыған. Просто айтып кетейін деген. Просто к слову. Бірақ мендегі мында туындаған ой, бұл ұлттық идеология мәселесіне тіреп тұр ғой, былайша айтқан кезде. Сен мемлекет жағдай жасап жатыр. Жаңа айтқандай социальный лифт бар. Иә. Иә, жастарға мүмкіндік бар, жұмыс та бар, иә. Бірақ ұлттық идеология мәселесі ғой. Бакалаврды 4 жыл мында оқыттық дейік, міндеттеп қойдық дейік. Бірақ біздің жоғары оқу орындарында қаншалықты идеологияны біз жастарымызға сіңіріп отырмыз. Мектеп кезін алайық, балабақша кезін алайық, иә. Мысалы, бұл идеология. Я дұрыс дұрыс. Сен ойында дайсың сияқты. Жоқ, бұл негізі серьезно. Мен ана 350 мың деген негізі әлі қортамай отырмын оны просто. Енді ұлттық идеология мәселесіне қатысты. Мәселе кеңесте құрылып жатыр, кеңестер де бар. Депутаттар да айтады, қазақ тілі мәселесін көтереміз, ана мәселесін, мына мәселені көтереміз. Бірақ менің ойымша бірыңғай, бірегей ұлттық идеология әлі құрылған жоқ. Иә. Идеология деген кезде менің ойымша қазір кезде қазақта қарапайым жалпақ сөз бар. Ораза намаз тоқтықта дейді. Ең басты идеология, үкімет мына қазіргі кезде президенттің сөйлеп отқан сөздері қуантады. Халықтың әлеуметтік мәселесін шешіп, әлеуметтік жағдайын көтеру керек дейді. Мен ойымша ең басты мәселе сол. Екінші мәселе, ең бастысы негізі бүкіл мемлекетте ең маңызды министрлік, қорғаныс министрлігі емес, сыртқы істер министрлігі емес, ішкі істер министрлігі де емес. Мен ойымша ең маңызды министрлік білім министрлігі мен мәдениет министрлігі. Сол екеуін тазалайтын болса. Мәдениет және спорт емес. Жоқ, соның ішіне кіреді ғой. Сосын білім министрлігін әсіресе, өйткені біз университетімізде жемқорлықты дамытып жатсақ, білім саласында, демек біз өзіміздің ұрпағымызды кедей қылып жатырық деген сөз. Оны басқаша әшекелеп, әдебілеп қажет жоқ. Ол анық нәрсе. Егер де біз диплом сатып алсақ, демек біздің ұрпағымыз кедей болады деген сөз. Надан болады. Ана сөз бар еді, 30 жылда біз режиссер танымал Ақан Сатаевтың. 30 жылда біз ең көп салған бұл мешіттер, ресторандар, тойханалар және де торговля заказчиктер, ойын-сауық орталықтары дейді. Демек біз бұл 30 жылда мәдениет пен жаңа білім мәселесіне керек деңгейде көңіл бөлмедік. Нәтижесінде біздегі қазіргі барымыз бұл осы бір алшақтық. Болашақ оқып келген, бәлкім жаңа көз ашық жастар, және де оған мүмкіншілік жетпей отқан жастардың арасындағы, иә. Ұстаз деген массовка жинаушы, ұстаз деген сайлауға қатысушы, ұстаз деген отчет жазушы, акиматқа жиналысқа барушы. Жиналыстар бітпейді. Өзінің нақты жұмысымен көбінесе айналысуға уақыты жетпей жатады. Мен өткен өз көзіммен көрдім жұмыстарын. Содан кейін олардан бір үлкен, былай айтқанда, сапаны талап ету өте қиын. Өйткені жүктеп тастағанбыз біріншіден. Екіншіден, бұрын мысалы біз ұстаздарымыздан таяқ жеп өстік. Одан жаман болған жоқпыз. Ұстазыңнан таяқ жесең, үйге келіп ата-анаңнан таяқ жейсің. Комбо. Сондайға жеткізген. Иә, үшін. Ал қазіргі кезде баласы сәл ұрыс естісе, ұстазынан «Вы почему ущемляете его права?» деп ата-анасы бірге жеткеп тұрады, арыз жазам деп. Ол дұрыс емес деп ойлаймын, өйткені баяғыда ғұламаларымыз, мен таяқ жесін деп айтып отқан жоқпын. Таяқтың да негізі зиянынан пайдасы көптеу жас кезінде. Бірақ әр ата-ана әртүрлі түсінеді ғой. Ал бірақ мынау сол ауылда өскен кезімізде ұстаздарымыз қарап кәдімгідей құрметтейтінбіз. Ал баяғыда ғұламаларымыз бізде мықты болды. Ғұламаларымыз ұстазы мына жақта тұрса, сол жаққа аяғын созып ұйықтамаған. Сол үшін білім саласын қатты өзгерту керек деп. Қазір өзгеріс ұшырап жатқан жоқ па енді білім саласы? Мәселен, Аймағамбетов болашақта оқып келді. Оның өзгерістерін қалай бағалайсыз? Жоқ, енді қазіргі реальный жағдаймен қарайық. Асхат Қанатұлы да, білім министрлігі де, баяғы әріптестерім де бәрі ренжімесін. Мен бір үлкен өзгеріс көріп тұрмын деп айта алмаймын. Әрине бәрі айтады, бірден үлкен өзгеріс талап ете алмаймыз, ол бірден өзгермейді. Көш жүре-жүре түзеледі деп. Көшін жүріп жатқан көріп жатқан жоқ. Ашық айтқан. Педагогтар туралы. Иә. Кодекс қабылданды, заң қабылданды. Сол үшін жаңа мұғалім тек өзіне қатысты жұмыс істейді. Сіз педагогтармен сөйлесіп көрдіңіз бе? Әлі бірақ қалыпты сол жағдай екен, бұрынғы жағдай екен. Сөйлесіп көрдім. Иә. Әскер іспе жатты. Мен педагогтарды қарап жаным ашиды. Неге? Өйткені жалақылары төмен. Жоқ, жалақылары жақсы қазір. Жоқ. Келісе алмаймын. Олда да бастауыш сынып мұғалім 300 мың алатын. Ол көп деп айта алмаймын ұстаз үшін. Сіз ұстаз болып жұмыс істеп көріңізші. Балаларға сабақ беріп көріңіз. Қанша жүйкеңіз қаншалықты тозатын көріңіз. Сосын біріншіден, екіншіден бөтен біреудің баласына білім беру оңай емес. Соған жаның ашып, соған кәдімгі білім құйғың келіп, сапалы бір, былай айтқанда бір рахатпен, кайфпен жұмыс істеу үшін саған
сондай жағдай жасалу керек. Сол үшін 300 мың болсын, 400 мың болсын, ол аздық етеді деп ойлаймын мен. Ол көп емес. Біріншіден, екіншіден олардың қанша уақыт жұмыс істейді, сағатын санайтын болсаң, ол тіпті аз болып қалады. Өйткені кейбір кезде журнал толтырып, басқа нәрсе істеп, онлайн нәрсені түсінбейтін адамдар соны істеп, презентациясын дайындап, отчет үшін. Сүйтіп, сүйтіп түнге дейін отыратын. Апайларымыз бар мысалы, ұстаздарымыз, иә. Сол үшін жалақысы қазір жақсы бір өзгерді. Әрине, өзгеріс бар. Бірақ мен өзім ойлаймын, басқа салаларға кішкене былай қарауға болады. Уақыт керек, өзгереді ғой, жайлап-жайлап түзелеміз деген сияқты. Білім саласын олай болмайды деп ойлаймын. Не пан, не пропан болу керек. Жұмысқа тұруда да бәке сәке бар. Иә. Әңгімен төркін түсініп отқан шығарсыз, сіз осыдан 2 жыл бұрын сұхбатыңызда мен аға көкелерінің арқасында жұмысқа тұрдым деп мойындағансыз. Жоқ, сіз дұрыс көрдіңіз ба? Журналистика тағы бір кемшілігі, кейбір кезде журналистер контекстін алып алады. Иә, иә. Әр сөз өз иесін табады. Жоқ. Жоқ, мен жұмысқа кіретіндер бар екенін айттыңыз ғой. Жоқ, мен өзім де кіргем солай. Не себептен? Маған көке жәкені біреу бере салған жоқ қой. Әкем алып таныстырған жоқ қой, сен бүгіннен бастап братаның болады деп. Дұрыс, дұрыс. Мен пікірім жанама түрде. Біреу тұр ғой. Біреу жоқ, шындығы да бар. Біреуге братчика болу үшін бірінші бір братанға соған братчика болуды үйрену керек. Қазақта өйткен айтады, жетекке ерем деген бала болса, жетектейтін адам табылады дейді. Понятие мәмелетті уже. Жоқ, рас қой. Братчика болудың өзі өнер деді ғой саған. Сол үшін сізге бір ағайын тусыңыз, қайын жұртыңыз біреу беріп жатқан жоқ, байланысты, связьді. Сіз өзіңіз қалыптастырасыз. Студенттік кезден соны ойлану керек. Біз кәдімгі хабар арнасынан көрсететін Қазақстанда өмір сүрмейміз ғой. Күнделікті Қазақстанда өмір сүреміз. У нас все решает связи. Байланысың болса, сен міндетті түрде жетістікке, жетістікке жететін жолын қысқарақ болады. Егер де таныстарың болса, адамның күні адаммен деп қазақ бұрыннан айтып кеткен. Қазақта баяғыда болған нетворкинг деген нәрсе. Нетворкингтің көкесі құрылтай қазақтар. Сол жерде таныса, сол жерде араласса, содан шыққан адамның күні адаммен деп. Сол үшін міндетті түрде байланыс орнату керек. Бағанағы әлеуметтік капитал деп айтып отқаным сол. Ол ода тұрған ештеңе жоқ. Біріншіден, екіншіден әкем жетім өскендіктен екі нәрсені айтатын үнемі. Біріншіден достыққа адал бол дейді. Өйткені жетім өсті өзі айтады. Көп жақсылықты ағайын туыстарымнан емес, олардан да көрдім, бірақ көбінесе достарымнан көрдім дейді. Екіншісі жанашырларымен ұстаздарым көп болсын дейді. Аллаға шүкір, жанашырларымда, ұстаздарымда, достарымда көп. Сол үшін мен соған шүкір деймін. Сол ұстаздарым маған жай бүйтіп бере салған жоқ қой. Оларға шәкірт болу үшін, бірінші шәкірт болуыңа лайық екен дәлел дейсің. Қасында жүгіресің, қолына су құясың дегендей. Сосын қазір енді су емес басқа нәрсе құяды ғой. Бірақ Құдайға шүкір мен ондайға барған жоқпын. Ағаларым лайықты болғандықтан. Сол үшін сол жанашырларым, ұстаздарым үйреткеннің арқасында. Иә. Ол жастардың тілімен айтқанда братан, мен үшін ұстаз. Сосын ұстаз деген кезде әртүрлі ұстаз болады. Ұстаз деген нақты сені бағып, қағып, өсіріп, адам қылуға талпынып, бір өзінің үлесін қосқан ұстаздар бар. Сосын аяғын шалатын ұстаздар бар. Оларды да мен ұстаз деп айтайын. Өйткені олар мені бірдемеге үйретті ғой. Қандай адам болатынын өмірде, қандай адамдар кездесетінін үйретті. Олар да ұстаз. Жақсы, қайта бересің молдашым, иә, біз асықпай шығамыз. Соңғы сияқты таза телевизиончик етіп жақында болады екен де, сонда қалай деп сөйтіп. Қайта дұрыс болды. Иә, идеологияны айттық, әлеуметтік мәселелерді айттық, мұғалімдердің проблемасын айттық. Еді одан бөлек тағы да өте үлкен серьезный мәселе бар. Оңына кірген кезінде ол жекең ол туралы айтты. Мен ол затты қазір зерттеп жүрмін деп айтты сол мәселе жайында. Ол TikTok. Иә. Өзінің тақырыбын тартып алды. Иә, жоқ, өзінің тақырыбы емес. Миллион просмотр бар айтпақшы. Жоқ, кіргенде 5 миллион. 6 миллион жігіттер. Директор жүрген екен. Иә, 6 миллион жігіттер. Мына барды бар деп айтайық бұл жерде, иә. Егер көре алмасаңдар, оны айтыңдар. Көре алмасаңдар, жарылып кетіңдер деп қойсаңыз. Мысалы, ол деген өзі 6 миллион бітіп қалды да, бітіп. Мол деп. Ол деген кірген кезінде. Сосында жақ отырды. Кірген кезінде жаңағы TikTok туралы әңгіме кетті, білмеймін былай шығып кетті. Сосын как раз мен де қазір TikTok-тамын, зерттеп жүрмін дедіңіз. Дұрыс па? Иә. Сонда өзіңіздің TikTok-ыңыз бар, болмаса TikTok-та жұмыс жүргізіп, болмаса TikTok-та аудиторияны тартып, бұл қалай істейді? Сонда мен қалай зерттеп жатсыздар ма? Фейк аккаунтта отырып, жаман комментарий жазып отырмын деген ба? Жоқ, менде бар еді. Жоқ, мен өзім кәдімгідей парақшамды ашып, бірақ екі-ақ видео салып үлгердім. Оның өзі бір
просмотр көбейген ондай не емес, жай салып қойдым бірдеме тұрсын деп. Содан кейін кіріп, қазір зерттеп жатырмын дегенім, қандай парақшалар бар, қайсы маған ұнайды. Негізі TikTok деген ең ақылды әлеуметтік желі деп айтуға болады. Ең жақсы ойластырған. Енді шын қарап зерттеп, мен біте алмай жатырмын мысалы, қарап таңғалам өзім. Қаншалықты ыңғайлы жасаған. Ол шынымен де мынау қаласа да қаламаса да Instagram, Facebook, Facebook деген бір обиженлер отыратын жер ғой өзі бір. Қайсын алып анда өмірге ренжіп, бірдемен айтып, кемшілігімізді сөйтіп отыратын. А TikTok-та негізі креативтің көкесі де жанағындай мынау смарт дейді ғой. Шынымен де смарт деп айтуға болады соны. Сол жағы маған қатты ұнайды. Өзім зерттеп жатырмын деген қандай монтаж жасауға болады. Нақты солай зерттеп жатырмын. Өйткені SMM-шіктарға бере салып емес, әр нәрсені бірінші өзім үйренгенді жақсы көремін. Мысалы, әлім кеше мен Инстаграмда кейбір кезде үлгермей жатсам, аудиозапис жіберіп жіберемін көмекшілеріме. Олар жаңағы айтқаныма қарап жазып береді. Бірақ көбінесе өзім жазуға тырысамын мысалы. Стористі да бәрінде өзім істеуге. Өйткені ол өзіңнің жеке өмірің, жеке дүниең ғой. Private дегендей. Сол үшін әлеуметтік желіні негізі адам, әр адам өз жүргізген дұрыс деп ойлаймын. Ол сенің өзіңнің болмысың мен өзіңнің жанағында табиғатыңды көрсетеді негізі әлеуметтік желі. Дұрыс десең, ал ана шенеуніктер түкіне кірген кезде бірден көріп тұрасың да, біреу істеп беріп жатқан. Мандай пост жазады. Содан кейін ананың өтірігі жоқ, оның абзацы жоқ, оны оқиды, оқымайды. Жоқ, кейбір кезде қайтаға идеально жазып сайды. Терісі. Анау қарайсыңдар, ойлайсың, суреттеріне қарасаң, анаған қарасаң сәйкес келмейді да. Біріншіден сол себептен де олардың мысалы подписчик көбеймейді, оқырмандар көбеймейді. Бірақ жалпы негізі TikTok-ты үйреніп жатырмын. Бір 2-3 айдың ішінде үйреніп аламын деп ойлаймын. Бірақ әрине ана 2-3 айдың закрываешь лицо деген сияқты ондай билеп нету емес. Мен сол ойлаймын. Иә, мен Олжекең берек айда бидің көреміз деп айтқанмын. Жоқ, мен өзім ойлаймын, негізі ол жерде жастарға пайдалы, құнды жақсы ақпарат таратуға болатын жақсы бір әлеуметтік желі деп ойлаймын. Не беріп жатыр? Не алып жатыр? Көп жақсы ақпарат береді, өйткені сен анау өзіңнің маған ең ұнағаны, сіз қай видеоға тоқтап көп қарайсыз, соған сәйкес алгоритммен сондай видеолар шығарып отырады. Мен мысалы бизнес туралы көп қарағандықтан, содан кейін мотивационный болмаса жаңағы бір технология туралы. Сосын маған бір ұнайтыны, менде көп шығады айфонды қалай қолдану. Болмаса гаджеттарды қалай қолдану деген сияқты. Мен бір видеолар шығайын. Сосын сен Мұрат Әбділ да, Аңылай өңші сондай сағат. Жоқ, ол расымен де өте справедлив алгоритм ана жерде. Мысалы сенің миллион оқырман болмаса да, сенің видеоң миллион оқырман жинай алады. Қазір сіздің көрекші алгоритм. Жоқ, енді ол жерде алгоритмдер мысқа. Ол бір. Екіншіден, кәдімгі трафик алып келеді. Сенің Инстаграмыңа болмаса, Ютубтағы каналыңа кәдімгі трафик алып келе береді. Ол өте справедлив алгоритм. Алгоритм сұрап жатқан себебім, бір досым TikTok деп әңгіме айтып отыр. Білемін ғой, алгоритм бар екен. Кән сенікін көрейікші деп қарап жатырмын да, қарасам ыңғай қыздар да. Сөйтіп қазір адам тануға болады. Сіз менде де жаңағы кітаптар шығады, неше түрлі Абайдың цитаталары шығады, сондай негелер. Қысқасы дор төрт бір кама дорчико. Ол осы жерде шығарылады иә, монтажар. Оны әуре қылмаңдар. Оны шығады иә. Описаниеде болады, уайымдамаңдар ол жағынан. Сұрақтар көп. Мен мысалы Карим Мырзамен сіздердің болған кездесулеріңіз бар ғой, дұрыс па? Бизнес Нұрлытауда. Қай жерге дейін білесің? Қай жерде болған? Қай кабинетте екенін білесің ғой? Не жеген, не ішкен. Жоқ, рас, ана перевернутый плов айтқандай маклюбе жегендеріңізді, иә. Сол туралы да біраз сұрайын дегенмін мен сен. Ол жерде не әңгіме болды? Қызық қой былай. Иә, сәл де болса, менің ойымша YouTube формат болғанымен, бұл қазір бір адам жалпы зейін мәселесі бар да. Бір адамды ұзақ ұстай алмайсың бір жерге. Иә, иә. Сондықтан да бір құнды ақпараттарды тағы да екінші жаңағы бөлімге қалдырайық деген ой бар. Ұсыныс қалай? Былай істейік, егер де расымен де Олжекеңді біздің көрермендеріміз тағы да қалайтын болса, онда комментарийге жазып кетсін. Егер тым құрғанда 10 шақты комментарий Олжекең кесін деген комментарий жиналса, ағайын туысыңызға айтыңыз, жазсын. Ең үздік комментарийге Олжастан не бар? Дайсын. Тамаша, Босат подкаст, Олжас Сүлеймен. Сіздермен әзірге келесі подкастқа дейін қоштасамыз. Бүгін Олжекең ішін босатты,
Ол деген ішін босатқанына қарап, сіздерді міндетті түрде арнаға жазылып, комментарий тастап, қоңырау шалып басып, бізді қолдап, келесі біздің шығарылымдарымыздың шығуын міндетті түрде күтіңіздер, бізбен бірге болыңыздар. Сіздерге көп-көп рахмет. Жастарға жол, жастарға жол, жастарға жол. Шыңды босатты деген қызық естіле деген. Енді кім алайсыз, ол деген. Рахмет. Рахмет. Адамның өзінің сақ қою әдісі, мықтылығы. Енді жаңалық күтем адамдар болады. Бит қайта гүз еткізген кезде, ол тәжірибесі жоқ адам бит сасып қалады да. Ал мен болсам тәжірибесі адам. Ну, мен оны үйреніп қалғам деп. Мен үйреніп қалғам шынын айтайын. Өйткені басқаша сұрақ қояды, түртіп тұрып, өйткені саясатты жүрген сен оған ренжімеу керексің, сен оған дайын болуың керексің. Ана бек басынан бастап соғылдың үшін шықпар деп айлы айлының қанша деп жаңадан бері былай да сұрап былай да сұрап жоқ соны айтамын да бұл кісі ана бір ДГДда ма антикорда ма сондайдеі бар негізінде өйткені былай күндерде петличка мен жүреді да былай былай бүйтіп ше так что бұның бірдеңесі бар жақсы рахмет.